Ақсай жылу қуат мемлекеттік коммуналық кәсіпорын теңгерімінде барлығы 46 жылу қазандығы мен пеш бар. Оның 20-сы Ақсайда, 20-сы ауылдық округтерде. Мына орталық жылу қазандығы 1-ші, 2-ші және 3-ші, 4-ші ықшам аудандағы көп қабатты тұрғын үйлерді тұрақты жылумен қамтамасыз етеді. Мұнда электр қуаты 10 мегабаттық 4 жылу қазандығы бар. Қондырғылар автоматты түрде жұмыс жасайды. Қазір мұнда 4 оператор жұмыс істейді. Бүгінгі таңда жылу қазандықтарын жөндеу жұмыстары жүргізілуде. 75% жұмыс аяқталған. Төрт қазандық тұр, 10 мегаваттан қазірдей нетеді. Қазіргі уақытта енді бізде ремонтный жұмыстар жүріп атыр, ол 10-шы шағын аудандағы қазандықта 2-5 мегаваттығы соның үште ремонттар жүріп атыр. Сосын қазір бұлай енді жоспар бойынша ЦТП-лардың ішінде кішкентай қазандық ішінде задвижки нелер ауыстырып атыр өзіміздің жұмыстарымызбен, өзіміздің қаражатпен бәрі жұмыстар жүріп атыр. Депутаттар назарына кәсіпорын басшысы 4-ші, 5-ші, 10-ші шағын ауданда жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатқан су құбыры және жаңартылып жатқан Ақбұлақтағы су тоғанын туралы айтты. Мердігерлер жөндеу жұмыстарын күзге дейін аяқтамақ. Сосын қазір реконструкция жүріп жатыр, біз Ақбұлақ водозаборда, онда біз деген 300 кубовый жаңадан башын қояқ деп жатырмыз. Ол да жұмыстары жүріп жатыр қазір уақытта. Ауылдарда бәрі қазандықтар жұмыстары жүріп жатыр. Депутаттар 10-ші ықшам аудандағы орналасқан жылу қазандығына барды. Мұнда 6 мегабаттық 2 жылу қазандығы бар. 10-ші ықшам аудандағы көпқабатты үйлер мен мектеп, балабақша, коммерциялық нысандарды жылумен қамтитын нысан жылыту маусымына дайындалуда. Кәсіпорын басшысы мұндағы қазандықтарға күрделі жөндеу жүргізіліп жатқанын айтты. Оралтех жауапкершілігі шектеулі серіктестігімен келісімшарт жасалған. Қазіргі уақытта жаңағы Ақсай жылу қуат директоры айтып бойынша өзі осы ең басты ремонттау жұмысы осы неде қатерін жүріп атыр. Бұларда енді жылу маусым беретін уаққа шейін бұның бәрі әзір болады деді. Осыған кері жырақты материалдың бәрі осында әзір, ремонт жүргізіліп атыр. Бұл жұмысымыз біздер дейтін жыл сайын жүргізіп отырамыз. Осы жылу беру маусымның алдында осы бар депутаттарын бірге комиссияны қарап, бұл тек қана қарап емес, өзіміздің жаңағы осы комиссия дейтін біздер осы производствода жүрген азаматтар бар, солар өздерінің ұсынымдарын беріп, сосын қарап, әзірлігін қарап, егер үлгермей жатқан жағдай болса, өзіміздің дейтін мына бұл жұмыстың бәрі аудандық сессияда қаралады, сол уақытта өзіміз ұсыныстарын бергіземіз. 10-ші тамыздан бастап жылу желілерін қысымды сынаумен шаю басталады. Кездесу барысында депутаттар төтенше жағдайлардың алдын алу және кадр мәселесі туралы айтты. Жайнагүл Жеңісқызы, Азамат Бабаужиев, Қарашығанақ арнасы.